Ассалаумағалейкум, құрметті ауыл тұрғындары, ағайындар, бауырлар. Мынау көктемнің алғашқы айында тіршілік иесінің оянған уақытында келген жаңа жыл мерекеміз, ұлыстың ұлы Наурыз мерекеміз құтты болсын. Наурыз айы биылғы жылы ырыс берекесімен келсін, ақ мол болсын, ынтымақ болсын. Мінекей жаңағы жылда келем осы ауылдың мерекесіне, Наурыз тойына. Бұл неден басталады? Бұл аға буын ағаларымыздың жас жігіттерге, кейінгі буындарға көрсеткен өнегесі, бір-біріне ұйымшылдығының арқасында биыл 80-81 жылғылар ұйымдастырып жатыр екен. Келесі жылда да жалғасын табады деп сенем. Бұл ауыл өте ынтымағы берік ауыл, ынтымақты ауыл болады. Құдай қаласа берекесімен келсін. Алдағы егініміз мол болсын, ақ мол болсын, тек жақсылық болсын. Құтты болсын Наурыз мерекесі. Бұл жерде ауылдың биенің ұсынған ұсынысымен тарапына ауыл әкімінің алғыс хатын марапаттағым келіп отыр. Ағаларымызды, бауырларымызды тоғышат етпеңіздер. Құрметті Өмірбайұлы Қыдырәлі, сіздің ауыл округымыздың әлеуметтік экономикалық өркендеп дамуына қосқан үлесіңізге және қоғамдық саяси өмірге атсалысқан белсенді еңбегіңіз үшін 22 наурыз ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесіне орай шын жүректен алғысымды білдіремін. Алдағы уақытта да егеменді еліміздің жарқын болашағы жолында аянбай қызмет ете беруіңізге сенімдімін. Жұмысыңызға табыс, деніңізге саулық, отбасыңызға амандық, береке, бақыт тілеймін. Көркі ауылдық әкімі Сапаров. Осы мәтінде құрметті Нұржанов Қайым Қазбекұлын шақырамыз ортаға. Осы мәтінде алғыс хат құрметті Оспанов Әмірхан ағайымызды шақырамыз. Тура осындай алғыс хат құрметті Сапаров Серікбай Сахназарұлы. Осындай алғыс хат құрметті Мергенбеков Тұрысбек Бекжанұлы. Мергенбек Тимебек Бекжанұлы. Қымбатты ауылдастар, бұл кісілерді марапаттап жатқан себебім бұл кісілер осы ауылдың қоғамдық өміріне қандай да бір жағдайларда белсене атсалысып жүрген кісілер. Сіздер айып етпеңіздер, мына пәленшеге неге беріп төлешеге бәрінің еңбегі бар кісілер бұл кісілер. Осы ауыл үшін суығына тоңып, ыстығына күйіп, намысын қорғайтын жерде қорғап, баратын жерге барып, өзіміздің әдетті жолын қуып жүрген жандар деп есептеймін. Мынау Тұрысбек пен Тимебектің еңбегі осы ауылдың мал жанының амандығы. Бұларға мен лайық деп есептедім. Айып етпеңіздер, егерде кемшілік той болмайды, енді кемшілік болып жатады. Құда қаласа келесі жылда Наурыз бар, сол кезде
елебей қалған азаматтар болса, елеп ескереміз деп сенеміз. Мақтау қағаздарыңыз, марапаттарыңыз құтты болсын. Құда қаласа еліміздің осы елеулі, қалаулы қариялары ақылшысы болып жүре беріңіздер. Рахмет сіздерге. Сары жоқ. Түсіріп алдым уже, бағана түсірмін. Ұстары жоқ қылыштың өткірінен не пайда? Бірлігі жоқ туыстың көптігінен не пайда? Іште адам кірмесе, сарайыңнан не пайда? Араласып тұрмаса, ағайыннан не пайда деген ұлағат сөз бар ағайындар. Мінекей, біздің ынтымағымыз, бірлігіміз, ағайынкершілігіміз осындай жиындарда танылады. Рахмет сіздерге. Мынау 81 жылғы ауылымыздың атпал азаматтарына, мына көпшіліктің атынан рахмет. Мынау аналарымыздың, іні қарындастарымыздың, қарияларымыздың атынан рахмет айтамыз. Бақытты болыңдар айналайындар. Алдарына қойған арман мақсаттарыңа бір Алланың қолдауымен жете берулеріне тілектеспіз. Айтатындарыңыз бар ма, әбеке? Құрметті ағайындар, бүгін мінекей ұлыстың ұлы күні жаңа күн туып отыр. Ал енді осы Наурыз мерекеміз құтты болсын. Енді құрметті ағайын, мен осы өзімнің алдында осы елге мақтаныштымын. Себебі ауылымызда ынтымақ бар, ауылымызда бірлік бар. Ал енді Құда қаласа биылғы жылымызда да елімізге амандық беріп, жұртымызға тыныштық беріп, өсіп, өніп, осындай үлкен ынтымақтан бас қоса берейік. Енді менің айтайын деген жаңа айтып кеттік, 80-81 жылғы ұл-қыздарымыз деп, айналайындар сендерге өте ырзашылығымды білдіремін. Осынша елді жинап, қызмет қылып, дастархан жайып, бір-бірімізбен көрістіріп, мынау ұлы мерекені атап өтіп жатқанымыз осы сендердің арқыларың. Сондықтан да қарағым, еліміз аман болып, жұртымыз тыныш болып, сол елдің ішінде сендердің отбасыларың аман болсын, өсіп, өніп, алдағы көздеген мақсаттарыңа жете беріңдер. Жалпы ырзалығымды айтамын қарақтарым.